Ақтауда ауаға таралған газдың кесірінен жарылыс болып, бір адам ауыр жарақаттанды. Оқыс жағдай бүгін таңертең қаладағы сауда орындарының бірінде орналасқан контейнерде орын алды. Жарылыстың күшті болғаны соншалық, темір вагонның күл талқаны шығып, ішіндегі тұрмыстық заттар мен есігінен түк қалмаған. Тіпті қасындағы дүңгіршектерде зақымданып, қарсы беттегі дүкендердің терезелеріне дейін қираған. Зардап шеккен адам 40 тонналық контейнерді шайхана ашу үшін жабдықтап жатқан болып шықты. Газ жиналған, ішінде газ жиналып бар, ашық қалып сүйетті қосқан кезде, или спичек, или темек шеккен кезде зіреп болған. Зардап шегіп, скорый помощь алып кеткен, қал жағдай өте ауыр, абсолютті шылы кісі.